Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде отбасы құндылықтарын насихаттайтын Ақ Орамал ток-шоуы. Бүгінгі талқыланатын тақырып, ерте отбасын құрған дұрыс па? Неше жаста отбасын құрған дұрыс? Отбасындағы кикілжің неден туындайды? Болашақ жарды қалай таңдаймыз? Бұл сұрақтардың жауабын Ақ Орамал бағдарламасының бүгінгі санынан көре аласыздар. Ерте тұрмыс құрған дұрыс па? Жалпы отбасын ерте құрған дұрыс па? Біз үшін, қымбатты көрермен, сіздің де ойыңыз маңызды, сондықтан Facebook, ВКонтакте әлеуметтік желілеріндегі Ақ Орамал парақшасына пікіріңізді қалдырыңыз. Сонымен қатар, дәл осы бағдарламада осы тақырып қозғалса екен, немесе ток-шоудың қонағы болам дейтіндеріңіз болса, жұмыс күндері 54-72-13 нөміріне хабарласыңыздар. Бұл авторлық бағдарламалар бөлімінің телефон нөмірі. Ал олай болса, бүгінгі студиямыздың арнайы меймандарымен таныс болайық. Сүйікті жар, аяулы ана, үлгілі келін, бүгінде мейірбан әже, бүгінгі студиямыздың қонағы Райхан Арстанова. Қош келдіңіздер. Сонымен қатар бағдарламаның бас сарапшысы, психолог маман Сымбат Ермағанбетова. Қарай жалғастырайық. Ерте тұрмыс құрған дұрыс. Тек жар таңдауда қателеспеу керек дейді біздің келесі кейіпкеріміз жас келін Гүлдана Әбдібаева. Және өмірдегі ең үлкен қадам отбасын құру болған соң жауапты іске ақылмен қараған жөн. Мен ерте отбасын құруға қарсымын дейді біздің кейіпкеріміз Жұлдыз Бермағанбетова. Қош келдіңіздер. Енді отбасын құру, артынан із қалдыру әрбір адамның өмірдегі басты мақсаты ғой. Бірақ ол мақсатқа жету оңайлықпен келе қоймасы анық. Тіпті кейбір жандарға бұл бақыт бұйырмайды. Ал бұл бақытты сезінген, жалпы бүгінде барлық бала шағасының қызығын көріп отырған Райхан апамыздан сұрайықшы. Апа, қош келдіңіз алғаш. Және ең басты сұрағымыз, бақыт деген ол не сіз үшін? Қош көрдік. Мен үшін бақыт деген отбасының татулығы, бала-шағаның амандығы, жолдасымның амандығы, өзіміздің араласып жүрген бүкіл ағайын туыстардың амандығы, еліміздің амандығы. Соның бәрі бақыт деп есептелінеді енді. Ал бақытқа жету үшін не істеу керек? Бақытқа жету үшін көп жер тұру керек шығар менімше. Мен өзімнен мысал алсам, тұрмысқа ертерек шықтым мен, оқып жүргенде. 19-ға жетпей шықтым мен, өйткенде біз техникумда бірге оқыдық. 18-де бала берейік шығында. 18-де, жарайды, 18. Кәмілетке жеттім, әйтеуір бірге оқыдық біз, екеуміз. Бірге жүрдік, сол қатар жүргеннен кейін артынан үйлендік. Өйткенде ол кісі мені өте жақсы көрді. Айтады ғой, өзіңді сүйген адамға тиді. Мен бастапқыда енді шынымды айтайын, мен өзімше жай жолдас қана деп жүрсім, ол балам яған шынында да бүкіл ниетіменен сондай құлай сүйді. Сондықтан да мен ол кісіге тұрмысқа шықтым. Енді міне Құдай қаласа 50 жыл болады алдымыздағы жылы. Қазір. Төрт баламыз бар, он шақты немереміз бар, екі шөбереміз бар қазір. Бақытты. Сонда бақытты анамын деп есептеймін өзімді. Жақсы, бәрекелді. Тағы да қошан айтқан. Бүгінгі кейіпкерлерімізді енді арнайы шақырып отырмыз ғой, өздерінен сұрайықшы. Гүлдана, сен қалай ойлайсың? Бақыт деген ол сен үшін не? Жалпы бақыт дегеннің өзі кішкене нәрседен тұрады деп ойлаймын. Осы эфирде отырғанымыздың өзі, жалпы осы өмір сүріп жатқанымыздың өзі бақыт деп санаймын. Ол сен үшін бақыт. Иә. Ал отбасым? Отбасым да менің бақытым. Енді толығырақ білгіңіз келеді, неше жасыңда тұрмысқа шықтың? Мен 19 жасында тұрмысқа шықтым. Жолдасым Ақтөбе облысы, Әйтеке би ауданының жігіті. Тумасы сол жақтың. Иә, сол жақтың тумасы. Басында аға деп сыйлап жүрген адамым еді. Одан кейін... Ағадан басталды ма бәрі, қарындас пен аға? Алғашында көп ойландым. Бір жарты жылдай ойлануға кеткен шығар. Содан кейін барып шешім қабылдадым. Және жаңағы апамыз айтқан сияқты, негізінде маған да сондай жігіт керек болған еді. Мен өзім сүйген емес, өзімді сүйетін жігіт. Және
оның өзімді қатты жақсы көргенін бағалап, сонда шешім қабылдадым. Және ерте тұрмысқа шығуымның тағы бір себебі ол жолдасымның жасы үлкендігі болды. Неше жаста еді? Ол кезде ол 26-да. 26-да, ол кезде сіз 19-дамын. Жақсы, өте үлкен емес қой, апа? Әдемі. Жас айырмашылығына қарамайды негізі жақсы көрсе, е? Сосын қалай болды? Енді қалай ұсыныс жасады, әлде бірден ұсыныс жасады ма үйленуге? Ұсыныс жасағанда бір кешке шақырып ондай болған жоқ, тек жай телефонмен әңгіме айтып отырғанымызда жай сұрай салды. Яғни, сима тұрмысқа шығар ма едің дегенде, о кезде жүріп жатқанымызға 2 жыл болған, яғни мен 11-ші класстан кейін бастап жүрдім. Сосын енді 2 жыл бойы жүрдік қой, тұрмысқа шығатын шығармын деп айтып қалдым. Содан кейін ол дәл сол сәттен бастап, ол тойға дайындықты бастап кетті. Одан кейін бұл жағдайдың бәрі қалай өрбігені, барлығы, бір түрлі барлығы тез болып кетті әрі қарай. Ол кезде сен 2-ші курста оқисың. 2-ші курста бітіріп жатқан кезім. Қазір 4-ші курсың. 4-ші курс пен, ерте емес пе? Жоқ, ерте емес деп ойлайым. Себебі, егер сені шын сүйетін адамды, және сен үшін барлығына баратын адамды кезіктірсең, онда одан айырып қалмау керек. Бәрекелді. Дұрыс айтты. Енді бұл жерде кейде жалпы мамандар, психолог мамандар, осы ерте тұрмысқа шығуды негізі тұқым қуалаушылықпен де байланыстырады екен. Яғни, оның анасы да әкесі ерте тұрмысқа шыққан болса, ерте отбасын құрған болса, баласы соны қайталау мүмкін дейді. Психолог мамандан сұрайықшы, бұл шындық па? Әлде жалған сөз бе? Бұл енді шындық деп айтуға болады. Ол енді тәрбиеден байланысты. 15-18 жаста шықса да, 25-те шықса да, ол адамға емес, ол адамның отбасына деген жауапкершілігіне байланысты болып келеді деп ойлаймын. Сол себепті енді. Жалпы тұқым қуалаушылық болуы мүмкін? Болуы мүмкін, әрине. Келісем. Себебі менің анамда 18 жасында шыққан, бірақ ол ешқашан маған ерте тұрмысқа шығуды айтпаған, яғни оқуыңды бітіріп ал деген сияқты ақыл кеңесін білдірген, бірақ мен дәл анамның жолын қуып, сол 19 жасында шығып тұрым. Қарсы болған жоқ па үйдегілер? Үйдегілер, жалпы менің жолдасым, әкем темір жолда жұмыс істесе, яғни машинист болып, ал менің күйеуім помощник машинисті, көмекшісі. Жалпы бір-бірін танитын болды, сондықтан 2 жыл бойы жүргендіктен де әрине айтты ақыл кеңестерін ерте емес пе деген сияқты, бірақ енді өз ықыласымен қалап тұрғандықтан олар қарсы келе алмады. Алдынан өтті ғой ата-ананың келі? Иә, алдынан өтті. Құда түсіп келді. Құда түсіп келді. Қыз ұзату болды ма, әлде қашып кетті ма? Қашқан жоқпын, бірақ қыз ұзату да болған жоқ. Ырымы жасалды бірақ? Ырымы жасалды, иә. Келіп, алдынан өтіп, батасын алып, сырғасын салып, сосын барып алып кетті. Өкінбейсің ба ерте тұрмысқа шыққанға? Жоқ, өкінбейм. Қайта бір жағынан жақсы деп ойлаймын, өйткені өмірдің қиыншылықтарын бірге көресің, өмірге ерте үйренесің, отбасың не екен түсінесің, басқалар әлі шауып, ойнап жүргенде сен басқа нәрсе ойлап жүресің, яғни отбасыңның игілігі жайында ойлап жүресің деп ойлаймын. Енді қазір әлі студентсің ғой, сабағыңа кедергі болып жатқан жоқ па? Үйге бару керек, ата-енеңе бару керек, арасында көмектесу керек, қазір Ақтөбеде ғой, қателеспесем. Сол жағынан маған ата-енем де жақсы кісілер, және өзім күйеуім де жақсы кісі, және бастапқыда енді оқып жатқанымды білді ғой, сондықтан оқиысың деп, және сол сөзінде әлі де тұрып келеді. Бірақ барып тұрам үйге. Қанша уақытта барып тұрасың? Айына бір рет, аптасына бір рет. Айына бір рет барып тұрам. Өзі келіп тұрады шығар енді? Өзі де келіп тұрады, иә. Сабаққа кедергісі жоқ дейсің ғой? Кедергісі жоқ. Тек өзің үлгірсең, өзіңнің қалауыңа байланысты. Жақсы. Енді келесі кейіпкер тыңдап көрейік. Жұлдыз ханым не айтады екен? Жалпы ерте тұрмысқа шыққан дұрыс емес деп ойлайсыз ғой? Әрине дұрыс емес, өйткені жаңа айтып отыр ғой, ертерек тұрмысқа шықтым, студент,
студент, енді әлі де студент ғой, тұрмысқа шыққанда да студент, екінші курста ғой, шыққан тұрмысқа. Жоқ, енді басқасының пікірін білмейін, өзімнің пікірім бойынша айтатын болсам, енді ата-ана баласын тәрбиелеген қыз баланы оқысын дейді, енді ешкімнен кем қалмасын, қатарынан қалмасын, әйтеуір оқы білімін алып деген сияқты, енді ата-ананың парызы болғандықтан сөйтіп өсіреді. Оқуына түсіреді, оқуын төлейді, сонда менің енді ойымша, кішкене болса да қыз бала былай ойланғаны жөн сияқты деймін да. Өйткені мені оқуға түсірді ата-анам. Енді кішкене оқуымды бітіріп, жұмыс істеп, ата-анамның үмітін толықтай ақтамасам да, кішкене болса да бір тиімім, бір көмегім тисін деген сияқты қаржылай болса сөйткен дұрыс деп мен ойлаймын. Асыққаның оның қажеті жоқ. Тоғыз бітіріп мен колледжге түскен кезімде мен ағам айтатындығын, сен қыз тұрмысқа шықпайсың, сен қыз тұрмысқа шықпайсың, сен оқуыңды оққа сосын жұмысқа кіресің, сосын барып шығасың дейтін тұғын. Соны жақсы, енді санада жақсы құйып алған соң ғой, мен күнде айтады десе. Сосын сөйтіп жүріп оқуымды аяқтадым, жұмысқа өз еңбегіммен жұмысқа кірдім. Жұмысқа кірдім, өзімнің нәпақамды өзім таптым, нанымды десем де болады. Ата-анамен кішкене болса да көмегім тигіздім, кішкене өзі ол кездері. Енді тұрмысқа шығуға дайынмын дейсіз? Одан кейін жоқ. Одан кейін мен ағам айтады, енді жұмыс істеп жатсың ғой, енді жоғары оқу орнына түс дейді. Енді қазір жұмыс істеп жатсың, енді кіші ақшаңды жинап жоғары оқу орнына түс, сосын барып тұрмысқа шығасың дейді. Сосын жарайды, оқуға да түстім. Анам түсірді, көмегін де берді, сөйтіп оқу бітірді. Енді жоғары оқу орнында бітірдім, енді қазір енді аға бірдеңе дей ма деп енді көңіліне қарайсың ғой, ештеңе демей өзім түсінікті бол дедім. Енді келіскен шығар деп ойлайсың. Жыл сайын еңбек демалысы дейді ғой, сол кезде шыққан кезде мен ақшамды жинап өзімнің дүние сатып алдым. Дайындық басталып кетті? Дайындық басы. Мен өзім үйдің жабдығын өзім сатып алып қойдым десем де қателеспеймін. Апа, сөзіңізді білейінші, апа өзінің дүниесін жинап қойыпты, ол қандай ырым? Жаман ырымға балуға болмайды? Жоқ, жаман емес қой. Өз еңбегімен жинаған нәрсе жаман емес. Әрине. Ата-анасына ауыр салмақ салғысы келмейді? Салғысы келмейді, ол да ақылдылықтың белгісі ғой. Дұрыс болды бір жағынан. Жасын сұрайықшы, жасыңыз? 26-да. 26-да. Бұл кеште ойламайсыз ба? Жоқ, кеште ойламаймын. Мен қыз балаға негізі 30-ға дейін шықса да үлгереді. 30-ға дейін шықса да үлгереді. Енді 30-ға отырған қыз орын табады дейді. Сондықтан мен ойлаймын, енді әркімнің өзі Алла тағаланың өзі маңдайына жазғаны болады деп. Маманнан сұрайықшы, қыздардың тұрмысқа шығу жас аралығы ол 30-ға дейін ба? Қалай, негізі 20-дан 25-ке дейін деп айтпаушы ма еді, әлде бұл сан өзгерді ма? Негізі статистика бойынша 19-дан 22, 23-ке дейін жасқа дейін шығуға болады. 23-ке дейін? Да. Одан кейінгілер әрине енді кәрі емес, но уже соған жақын деп айтуға болады. Соған жақын енді сол болып. Бірақ қазіргі кезеңде, қазіргі біздің заманда кішкене енді приоритет дейді ғой, басқаша болып келді. Себебі қазір біз біріншіден ойлаймыз, ең бастысы ол бізге тұрақтылық керек, иә, ол жұмыс, оқу, үй. Ол сосын әрі қарай солай жүрген кезде әрине енді уақыт өтіп кетеді, иә, сонымен сосын ақырындап уже өзінің өміріңді ойлайсың. Мен осы бір тұста бір айтып кетейін деген жағдай, жаңа 30-ға дейін, негізі бұл психолог тұрғыда 30-ға дейін делінген емес, бұл менің өзімнің ойым. 30-ға дейін қыз бала тұрмысқа шықса да үлгереді. Өйткені неге, кейбір мысалға жастар, жас қыздарымыз болады, мысалы жағдайын жасай алмай қалған қыздар болатын болса, сол жасқа дейін жағдайын, өзінің жағдайын жасап алып, сосын да тұрмысқа шыға берсе де болады деген түсінікте менің айтып отқаным. Және де жаңа айтып отыр ғой, жаңа мысалға ертерек шығып жатырмын дейді, ертерек шықты тұрмысқа. Бұл тұста егер де қызбен жігіттің жағдайы жақсы болып тұрса, неге үйленбеске, неге тұрмысқа шықпасқа, егер жағдай кәдімгідей келісіп тұратын болса. Және бір жағынан әрине оқуына кедергі жасамаса дейсің ғой енді. А екінші жағынан келіспейтіндігім, мысал ретінде алайын, енді тікелей сізді қастырмай қояйын. Мысал ретінде алатын болсам, жаңа ертерек шыққан мысалы бойжеткендер мен бозбалалар бар, мысалға
жаңағы ертерек жаңағы балалы болып атады деген сияқты, одан тойға шығып жатады, болмаса анда барады. Мысалға тойға барғанның өзінде де баласымен емін еркін отыра алмайды. Өйткені жаңағы қыз бала. Ер азаматтар өздеріңіз түсінесіздер ғой, ер азаматтар жүре береді. Еркіндік деген сияқты. Енді қыз балаларға енді өте қиындау сияқты деймін да, ертерек шыққанның себебі. Өйткені жаңа баласына қарап отырады, алаңдап отырады, ана бала анда шулайды, жылайды деген сияқты. Ана жерге тойдың өзі бардың ба, бармады өзі есің шығарып болады деген сияқты. Бала болғасын сол емес пе? Жоқ, енді жас болғаннан кейін кішкене шығып қалу керек, жүру керек, көру керек деген сияқты. Өмірді де көру керек, ашында тұршында көруген дұрыс деп ойлаймын. Сонда өмірдің қызығы не болып тұр сіз үшін? Өмірдің қызығы енді кішкене кішкене жүру, кішкене тұру, жаңағы жан-жағына қарау, қандай не болып жатыр, не жағдай деген сияқты. Сондай. Жүріс тұрысында өмірдің қызығы ма? Өмірдің қызығы әрине. Жас сондықтан жас кезінде жүріп тұрып алу керек дейді ғой, сол сияқты. Ол мәселе ол жүріп тұрып анау клубқа барып жаңағы ондай демес, қаңғыру емес. Менің айтып отқаным өзіңнің өзің үшін кішкене демалып, өзіңе демалыс жариялап деген сияқты, жаңа отбасыңмен жаңа қыдырып деген сияқты, өз өзіңді дамытып. Иә, иә. Рахмет, барлығына үлгердім деп ойлаймын. Жақсы. Үлгердім деп ойлаймын. Сіз үшін өмірдің қызығы? Қазіргі барым отбасым. Жақсы, бәрекелді. Апа, өмірдің қызығы не сонда? Жүріс тұрыс қыдыру, жалпы қыдыру болғанда енді басқа мағынада түсінбеңіздер. Өз өзін дамыту, жеке жаңағы қазір жастар енді кәсіпке. Жоқ, үйленіп алып та өз өзін дамытуға болады. Самообразование дейтін баяғы біздің кезімізде. Біз мысалы оқуға түстік, сырттай оқыдық мысалы, семьямыз болды, бәріне де жетістік. Ата-енеміз болды мысалы, үлкен кісілер. Ерте үйленген себебіміз ата-енем менің 62 жасында болды уже. Бізді ерте үйлендірді деп есептейді солай. Сосын 63 жасында уже немере көрді ол кісілер, кеш ол кісілерге. Балалар кеш көрген ғой соғыстан кейін енді. А енді қазіргі жастарға реті келсе үйленген дұрыс. Үйленіп те бірге жүріп өмірдің қызығын қызықтауға болады. Біз мысалы студент бірге көруге болады. Біз студент болдық, екеуміз бірдей жүрдік. Мысалы спорттан да қалған жоқпыз. Художественный самодеятельность концертнелерден ештеңеден қалған жоқпыз. Үйленгеннен кейін де сол ары қарай жалғасып кетті. Өйткені біз бір-бірімізді түсіндік. Ең бірінші мәселе адам бір-бірін түсіну керек деп ойлаймын. Қай уақытта кездессе де бір-бірімен, мейлі ерте үйленсін, мейлі кеш үйленсін, бір-бірін түсініп, бір-бірінің жағдайын жасап отыру керек. Ерді сыйлау керек біріншіден. Ол жігітті сыйласаң, оның ата-енесін сыйлауың керек. Өйткені ата әке шешесін жақсы көрмейтін бала жоқ. Ал әке шешесін сыйламасаң, ол жігітті сүйдігіне, сүймедігіне сен мысалы, ол әке шешесін сыйламасаң, олар өзінің баласын жақсы көріп тұр, сондықтан сен жақсы көріп тұрсың. Сондықтан оның әке шешесін сыйла, сонда сен сыйлы боласың. Сонда өмірдің қызығын бірге көресің отбасың менен. Ары қарай жалғасын. Енді мына жерге келіп отырған жас бойжеткен мен бозбалаларымыз бар. Сұрайықшы, жастар, сіздердің ой-пікірлеріңіз қандай? Ерте тұрмыс құрған, ерте отбасын құрған дұрыс па өз? Енді негізінен мен ойымша өте ерте де құрып та керек емес, өте кеш те қалып қоюы да керек емес. Енді негізінен белгілі бір, мен ойымша 21-22 жастарда тұрмыс құрған дұрыс қыз балаға. Және де егер сүйген адам болса, енді неге енді шықпасқа? Иә, егер болып тұрса, ол адам келіп тұрса, жақсы бір. Тағы кімде қандай пікір бар? Мен ойымша жас деген ешқандай да мән емес, яғни себеп емес. Ең алдымен жаңдай айтады ғой, мен сүйген емес, мені сүйгенге шық деп айтты ғой. Расында да егер ер адам сені сүйсе, ол кәдімгі өзіне барлық жауапкершілікті мойнына алуға дайын болса, кәдімгідей отбасы құруға дайын, кәдімгі сондай жігіт болса, онда жасына қарамай шыққан дұрыс деп ойлаймын. Сәлеметсіздер ме? Менің атым Арай, студентім. Менің ойымша әр нәрсе өз уақытымен болған дұрыс. Яғни қыз баланың оқуға түсіп, оқуын тәмамдап, ата-анасын жаңағыдай көмектесіп деген сияқты. Бірақ өмірде көп жағдайлар болып жатады. Соған байланысты енді жағдай соны талап етіп тұрса, шыққаның, ерте тұрмыс құрғаның ешқандай айыбы жоқ деп есептеймін.
ерте болсын, кеш болсын, тұрмысқа шықса болғаны. Мен есім Перизат, студентпін. Менің ойымша қыз балаларға отбасын тұрмыс құруға ең ыңғайлы жас 21-24 жас аралығы деп ойлаймын өзімнің ойымша. Егер қыз бала өзін отбасылы өмірге дайынмын деп есептесе, онда ерте тұрмыс құруға болады деп ойлаймын. Жігіттердің ойын білейікші. Жігіттер ерте үйленген дұрыс па осы? Ерте отбасы құрудың ешқандай әбестігі жоқ деп ойлаймын. Және де қазіргі бұл тақырып үлкен өзекті мәселеге айналып отыр. Және қазіргі адамдардың қоғамның көзқарасы, жастардың көзқарасы осы жағдайларын жасап, мансаптарын көтергісі келеді. Соның әсерінен, соның келеңсіз тұстарынан бойдақ, сұр бойдаққа айналады. Және де бұл халқымыздың өсу қарқынына, яки демографиясына үлкен кедергі әсер етеді деп ойлаймын. Кедергі болады. Кедергі болады деп ойлаймын. Мен есім Ерлан, студентпін. Яғни бүгінгі тақырып енді өте өзекті тақырыптардың бірі болып саналады қазіргі кезде. Енді ерте баяғы ата-бабаларымыз өзі оныште отау иесі деген, бірақ енді ол қазіргі кезге сәйкес келмейді. Қазір заманымыз бөлек. Сондықтан мысалы жастардың мысалы жаңа Гүлдана ханым 19 жаста шықтым деді ғой. Қазіргі кезде ол жасқа жетпейді, жастар тұрмысқа шығып атқандары бар. Бірақ шын мәнінде бір-бірін құлай сүйіп, бір-бірісіз өмір сүре алмайтын болса, ол қай жаста тұрмысқа шықса да, кеш болсын, ерте болсын, ол ешқандай айып жоқ. Барлық жаңа жастардың аузынан шыққан сөз, сүйу деген сөзді айтып жатырмыз, ол не? Бір-бірін сүйу деген ол не сонда? Бір-бірін сыйлап, бір-бірін жақсы көру, бір-бірін жаңағыдай ой санасы бірдей болып, бірдеге қимылдап сондай. Жақсы, барлығын бірге ойласып, ақылмен сыйласып жасаған не? Дұрыс. Осы тұрғыда менің бір айтарым бар. Жаңа байқап отырсақ, қыздардың барлығы ерке тұрмысқа шыққанның әбестігі жоқ деп жатыр. Дегенмен қазіргі заман талабы осындай деп, ерке тұрмысқа шығуға болады деп, кәмелет жасқа толмай, яғни 16-17-18 жасында тұрмысқа шығып кетіп жатқан қыздар бар. Бұл дұрыс емес деп ойлаймын. Не дегенмен қыз бала кәмелет жасқа толып барып тұрмысқа шығу керек. Ата-ананың осы қызға сеніп отырады ғой, менің қызым бізге нан жегізеді деген сияқты. Не дегенмен ата-ананың үмітін ақтап, ақ сүтін ақтап барып, отбасын құрып, мен осы отбасының шаңырағын ұстай аламын деген сәтке жеткен кезде ғана барып отбасын құру керек деп. Ақылы толысқанда дейсіз ғой. Сонда ақылы қай жаста толса? Қыз баланың өзіне байланысты, өзінің дамытуына байланысты. Бірақ ол 20 жастан кейін міндетті түрде. Жұлдыз ханым, сізді тағы да сөзге тартып отырайықшы. Жалпы енді қазір жұмысыңыз бар, оқуыңыз бар, бір емес екі диплом бар. Енді нені күтіп жүрміз? Әлі дайын емессіз бе? Әлі өз-өзіңіз қамтамасыз еткен жоқсыз ба? Әлде дайынсыз ба? Жоқ, мен дайын. Әлде жігіттеріңіз бе жүр ма? Солай десем де болады. Өзім дайын болғанда енді жігіт жоқ дейсіз ғой? Иә, енді өзім дайын болғанда енді иә, ер азаматтың жолықпауында шығар деп ойлаймын. Енді алдағы уақыттарда кездесіп жатса, егер де өзімнің көңілімнен шығып жатса, неге шықпасқа? Енді сізге сөз салма, адамдар, жігіттер сөз салмады дегенге сенбеймін, сөз салғандар болған шығар? Болды. Неге бастаттыңыз? Қай уақытта? 2 жыл бұрын сөз салған болатын, ол кезде. Бірақ ол азаматтың 2 жыл бұрын сіз 24-те болдыңыз. Иә. Енді ол кезде де жұмыс істейсіз, оқуыңызды бітірдіңіз. Шықпауының себебі ол кісінің өйткені біріншіден тұрақты жұмысы болмағандықтан, екіншіден ол менің өзім ойынша ол ертең кейін отбасын қалай асырай алады деген осындай сұрақ туындады өзімде. Балалы шағалы боламыз ертең тұрмыс құрғаннан кейін, сосын кім асырайды? Мен асыраймын ба бала шағамды? Ол асырай ма? Негізі отбасыда ер азаматтың міндеті ғой отбасын асырау. Енді міндет деп қарап отыруға бола ма? Жоқ, жалпы айтамын, негізі ер азаматтың міндеті отбасын асырау. Жаңағы тамағын алып келу, тамағын табу, жанын табу деген сияқты, киім кидіріп деген сияқты. Ондай жағдай болмағандықтан
Болашақты ойладыңыз? Болашағым, өзім, я, болашағым, мен өзім деп айта алмаймын, мен өзімді болашақ, ертең отбасым болашағым болып жатса, ертең оларды қалай асыраймын деген осындай сұрақ туындағандықтан мен сол себепті келісіп едім. Дұрыс қадам жасады деп ойлайсыз, папа? Мен екі ойлы болып отырмын. Өйткені ол жігіт уақытша мүмкін жұмысы болмаған шығар. Ал келешекте ол, сұрадыңыз ба? Ол кісі негізі бұл жақтан емес. Ол кісі Өзбекстан жақтан, ата-анасының мен сұрағанда жоқпын қай жақтан екен деген сияқты. Туыс-туғандарын, өйткені ол мына жақта ол кісінің өзі пәтер жалдап жүргендіктен, біріншіден пәтер жалдап, екіншіден ол тұрақты жұмыс болмағандықтан мен сол себепті өзім ойландым. Дұрыс-дұрыс жұлдыз онда. Ол да дұрыс. Ойланып сен. Ол танымайтын адам. Еліне апарады ертең. Ол барып, сенің жұмыс істейтін қауқарың бар, дипломың бар, қай жерде болса жұмысқа кіре аласың. Сен жұмысқа қойып отыруы да мүмкін. Сондықтан өзің танитын жерге, өзің білетін адамға, оның ата-анасын танысаң тіпті жақсы болар еді. Сондай кісіге шыққан менімше айып емес. Сұрақ бар екен. Жұлдыз ханымға сұрағым бар. Қазіргі кезде сіз жігіттің қай қылығына болсын, мінезіне, немесе осы жағдайына, қай қасиетіне көңіл бөлесің? Мысалға, өзіңіздің жағдайыңыз жасап алғаннан кейін, ол жігіттің жұмысы бар ма, машинасы бар ма, немесе ана түрінің нәжері әдемі емес деген сияқты, сондай ойланып қалмайсыз ба? Жігіттің түріне қарамайтын қыз жоқ шығар деймін. Барлығы да қарайды, қарамайды емес. Енді бір әкет баратқан бір сұлу жігіт деп мен айта алмаймын, кішкене болса да бір түрімен болмаса да, бір кішкене қылығымен сұлу болса деген ғой. Жерде мен жерде келген адамдардың, жігіттерінің мен саған танысқанда да мен біліп отырам. Қандай оймен келіп отыр, қандай не жаңағы сөйлесіп жаңа сұрақ қойып отырам. Мен де бір психологтың екіншісі болдым, шын айтайын. Көбісі солай айтады мен. Сен психологсың дейді. Бірақ мен жаңағы сөз барысында сұрақ қойып отырам, сосын жаңа біліп отырам, ғана қандай адам қалай сөйлеп отқан, сосын жаңа өздерінің іс-әрекеттерінен. Енді бір жағын, екінші жағынан да мен өзім сезімталдығым бар. Кәдімгі сезіп отырам кім, қандай не үшін келіп отыр, не мақсатпен, қандай оймен келіп отыр деген сияқты, сондай болады. Егер де ол көңілмен шықпаса, мен жәрі жақсы бәрі тамаша деп шығарып саламын. Сосын жаңағыдай бетке айтпасам да кішкене солай. Ойын жеткізесің. Сұрақ бар екен қыздарда. Қазақта сөз бар ғой, мынандай мақал. Таңдаған тазға жолығады дейді. Солай таңдап жүріп, жалғыз қалып қаламын деген ондай қорқыныш па сізде? Мен де мен айта алмаймын ғой, таңдаған тазға жолығады. Әрине дұрыс. Бірақ та мен таңдап жүрмін деп айта алмаймын. Негізі психологтар солай айтады ғой, иә? Бір 23-24-тен жас үлкейген сайын ананың мұрны қисық, ананың ойлана бастайды уже. Солай жасайды ғой шынымен де. Түріне қарап, жағдайына қарап әрине ойлана бастайды, иә. Сонымен өйткені біз барлық жағдайымызды жасап алғанбыз, ол жігіттің жағдайы. Әрине, біздің жағдайымыз жасалып тұрғаннан кейін ол жігіт бізден кішкене уже биігірек болу керек, жоғары болу керек. Шынымен де психологияда солай зерттелген ғой? Солай зерттелген, әрине. Апа, енді бірінші үйленбес бұрын, қыздар тұрмысқа шықпас бұрын жарды таңдау керек қой, иә? Дұрыстығы. Дұрыс қой. Ағаны қалай таңдадыңыз? Негізгі үш қасиетін айтыңызшы. Ер азаматқа тән қандай үш қасиет болу керек? Жаңағыны қыздар қойып жатыр ғой сұрақтар. Енді ағаңыз, мен таңдаған жоқпын. Ол кісі өзі айтады, мен дейді үш облыстан таңдап алғам сені дейді. Өйткені Ақтөбеде туған, Торғайда тұрған, Қостанайға келіп оқыған. Содан үш облыстан таңдап алдым деп күлдіреді. Ол жолдастарына солай айтады. Шынында да енді бірақ жігіттің қасиетіне бәрібір қарайсың. Өзі кішкентайғанда бір қара бала болса да маған ұнады. Өйткені ол өзінің ұяңдығымен, көп сөйлемейді, сабағын сондай тырысып оқиды. Орысша білмейді, орысша білмесе де ветеринарный оқу деген өте қиын ғой. Сол орысша білмесе де тақтаға жазып-жазып, соны түсіндіріп береді барлығында. Сөйтіп бірге сабақ оқып жүріп, екеуміз ар жағында біздің достығымыз махаббатқа ұласып кетті өзі. Расында да. Менің әжем айтатынды. Елге таныстыруға апардым. Мен өзі Сарыкөл жағының қызымын. Жартылай орысша ғой бізде енді көбі. Мектепте де орыс қазақ бірге оқыдық. Сонда әжем айтты ғой маған. Ой айналайын ай, осы ауылда осындай қара балалар толып жатыр еді ғой.
Усонау торғайға қалай жіберем мен сен деп, әжем қате бол, нетті біріншіден. Мен айттым, әже, мен көзіммен қараңшы осы қарабалаға дедім бой. Содан әжем ұнап қалды да, артына бүкіл біздің әулетімізге ұнайтын күйеу бала болып шықты. Негізгі үш қасиеті қандай болды? Негізгі қасиеті ол кісінің адамгершілігі өте мол, адам сыйлайтындығы, бауырмалшылдығы сондай. Сосын енді айттым. Енді адамгершілігі ұнады, бауырмал екен сосын? Ұяң енді ол жа, мен көп сөйлеймін, ол кісі шамалы сөйлейді, қазір енді бірдей болып шықты. Солай тіл табысып кету болады. Екеуің бірдей сөйлеп тұрсаң, олар жағы тіл табысып байды адам, мне кажется. Бірі үнсіз болу керек, немесе сол жерде бәрін түсіне қойып. Өйткені екеуді сөйлеп тұрса, бір-біріне жол бермейді. Жол бермейді ол арасында. Несіне қарадық? Қандай үш қасиетін бағаладық? Сабырлылығы, мінезге енді шыдай білетіндігі, және де бір нәрсені сөзбен емес, іспен дәлелдейтіндігі. Негізі осы үш қасиетке қарадық. Ал бұл сұрақты негіз біз қала тұрғындарына да қойып көргенек. Олардың ойы қандай екен, жігіттердегі ең басты үш қасиет қандай болып дейді, және жігіттер неше жаста үйлену керек. Бірге көрейік. Негізгі қасиет ол өз-өзіне сенімділік, жігерлік және адалдық деп есептеймін. Жалпы ер азаматтың бойында бағалайтын үш қасиет ол мен үшін ол шыдамдылық, адамгершілік және де ақыл. Осы үш қасиет әрбір ер азаматтың бойында кездессе, онда отбасы да кез келген қарым-қатынас та берік болатын еді. Менің ойымша ер азаматтың бойында жақсы кездесетін ең негізгі үш қасиет ол жігерлік, адалдық және намысқойлық. Батыл болу керек, шыншыл болу керек, және қайсар болу керек деп ойлаймын, және бір сөзді. Негізгі 27 жаста үйленген дұрыс деп ойлаймын. Ер азаматтарға ең үйленуге қолайлы жас ол 25-26 жас шығар, себебі сол кезде олар ақыл тоқтатып, ес білет, сондықтан қолайлы. Ближе к 30, вот так вот. Уже состоялся уже. Уже как бы и возраст, пора уже. В смысле, уже тянуть уже дальше уже нельзя, а в таком плане. Менің ойымша, ер жігіт өзінің отбасын асырай алатын болса, онда кез келген жаста үйлене берген дұрыс деп ойлаймын. Ал негізінде 25-30 жас деп ойлаймын менің ойымша. Ал ер жігіт неше жастан үйлену керек дегенге тоқталып кетсек, ол 25-27 жаста үйленген дұрыс деп ойлаймын. Ең басты жігіттерде батылдық керек, солай ғой, өз-өзіне деген сенім керек, арасында ұяңдық та керек, ең бастысы адамгершілігі болу керек, иманды болу керек. Психологтан сұрайықшы, жаңа қыздардың айтып жатырмыз, енді әркімнің ойы әртүрлі, қанша адам болса, сонша пікір болады. Ер азаматтар қай жаста отбасын құруға дайын болады? Енді айта кетерлікте статистика бойынша тағы да. Ер адамдар, ер азаматтар 24-27-26 аралығында дайын болады деп есептеледі. Қыз бала ер балаға қарағанда биологиялық тұрғыдан болсын, психологиялық тұрғыдан болсын, физиологиялық тұрғыдан болсын, біз ерте жетілеміз. Дегенмен де жетілудің де орны бар. Қай уақытта толығымен дайын болады қыздар психологиялық, физиологиялық тұрғыдан. Өйткені мысалы 14-17 жаста негізі ғалымдар айтады, психологиялық, физиологиялық тұрғыдан дайын болған мен қыз бала тұрмыс құруға ол әлі бала дейді. Дұрыс. Негізінде дайын болған уақыты ол мен ойымша 19-20 жасында дайын болып келеді. Себебі енді 18-17 жасында қыз баланың денсаулығы енді бала көтеруге негізі оның салдары болады өзінің. Сондықтан 20-21 жастарында нақты содан бастап құра беруге болады деп ойлаймын. Енді мысалы ертеде апаларымыз жаңа жігіттердің көлігіне де қараған жоқ, жұмысына да қараған жоқ, атақ даңқына да қараған жоқ. Қазіргі қыздар енді біз заман талабы солайша, заманына қарай адамы
бәрібір қараймыз. Жұмыссыз жүрген адамға тұрмысқа шық, өз өміріңе сор болғанша, қор болғанша, одан да жұмысы бар, өзің секілді, білімді адамға шыққысы келеді. Бұны психологиялық тұрғыда қалай атауға болады? Бұл енді үдеріс деп те атауға болмайды, бірақ қазіргі енді заман талабы бойынша запрос дейді ғой, запросы солай болып тұр. Сұраныс солай болып тұр. Сол себепті енді сол жағына қарайды. Материальный жағына қарайды. Барлығына қарайды. Барлық қыздар солай айта аламыз ба? Барлық қыздар деп айта алмаймын, но көбісі. 100%-ның 60-70-і қыздар көбіне сол жағына қарайды жігіттің. Психолог ханымға мен сұрақ қояйын деп едім. Сонда қыз бен жігіт кездескенде, жүргенде қанша уақыт жүру керек? 5 жыл, 4 жыл жүру деген ол дұрыс па? 5 жыл, 4 жыл жүру деген енді мен ойымша әркім әртүрлі жүреді ғой. Бірақ енді ол адамның өзінің жеке тұлғасының дамуына байланысты. Өзінің қалай дайын болады, мысалы, отбасын құруға. Сол уақытта өзі белгілі болады ғой, қанша жүрсе де. Мысалы, 5 жыл жүріп те екі жаққа кетіп қалуы да мүмкін. Ол енді өздеріне байланысты, оның жауапкершіліктеріне, түсінушіліктеріне байланысты. Жоқ, жем айтып отқаным, жаңа 4 жыл жүреді, сосын үйленеді. Жаңа 2 ай жетер жетпесе сосын әліп кетеді. Мен соны айтып отырмын. Сонда құны қанша уақыт жүру керек, олар қанша таныстықтары қанша уақыт болу керек? Аралықтары 2-3 жыл жетерлік. 2-3 жыл жүру керек деп ойлайсыз, иә? 2-3 жыл. Ол өздеріне байланысты. Жылға да байланысты емес, жасқа да байланысты емес. Адамның өзіне байланысты. Өзіне байланысты. Әркімнің өзіне байланысты, иә? Сұрақ бар екен. Мархабат. Психолог ханымға мен де сұрақ қойғым келіп отыр. Осы ерте үйленудің қандай кері әсерлері бар? Кері әсері ең біріншіден, отбасы болғаннан кейін қазіргі кезде көбіне көзіне от салады дейді ғой, шөп салады дейді, измена болады көбінде. Сонымен қатар олар ерте үйленгеннен кейін біріншіден оқуы болады, ата енесіне де көңіліне қарау керек болады. Сол себепті де екі адамның арасында түсінбеушілік басталады. Сонымен қатар қазіргі заманда көбіне хотят перевоспитать. Мен ойымша бұл өте қате деп. Қайта тәрбиелегісі келеді өзінше. Бірақ ол соны егер олай болса, ол жақсыға келмейді. Көбіне айтады ғой, енді поменять свое отношение к этому человеку. Қарым қатынасын өзгерткен дұрыс деп ойлаймын. Оған деген көзқарасын өзгерткен. Көзқарасын, иә. Сол. Енді қыздар айтады, мен қалай бармын, солай таңда, солай ал деген секілді. Сол болып тұр ғой, иә, негізі. Негізі, иә, солай деп ойлаймын өзім. Адам өзі қалыптасқаннан кейін оны өзгертудің орнына оған деген сыйластықты арттыру керек. Қарым қатынасын өзгерту керек. Егер тәрбиелейім десеңіз, ол болмайды ол. Гүлдана ханымға сұрағым бар еді. Жаңағы сіз оқу жүріп құрбыларыңызбен араласыңыз. Ал енді тұрмыс құрғаннан кейін жаңағыдай үй болып жеке үй болғаннан кейін оқып жүргенде, ал енді жаңағыдай араласуларыңызда қандай өзгешеліктер болды қарым қатынастарыңызда қоғаммен? Сұрақ. Ешқандай өзгешелік болған жоқ. Тек аздап баратын жеріңді, яғни бұрын құрбыларыңмен барлық жерге бірге бара беретін болсаң, ал тұрмыс құрғаннан кейін ойланасың. Ол жерде мен танитын адамдар бар ма, мен не дегенмен де студент болсам да, мен бір жағынан келінмін, ол жерде қаншама көз маған қарайды деген сияқты баратын жеріңді ойланасың. Баратын жерге барасың, қажет емес жерді өзің білесің. Өзім білемін, иә. Ал бірақ құрбыларым, сол араласатын құрбыларыммен әлі де араласамын. Сонда баратын жерге дегенде қайда барасың? Жақын араласатын достардың туған күніне баруға болады. Сол құрбыларымның туған күніне баруға болады. Концерттерге, театрға. Бірақ оның бәрін жолдасыңыздан? Иә, иә, айтып кетем барлығын. Ескертіп, рұқсатын береді дейсің ба? Иә, рұқсатын береді. Жаңа мына жерде тағы бір сұрақ қойып жүрейін. Жаңа айтып отыр ғой, отбасы болған соң саяқ сылдырламай тұрмайды. Ол саяқ сылдырлап жатыр, сен қалай жолын табасың. Ұрыс керіс болмау үшін болайын деп тұрады, бірақ оны қалай болдырмайсың деген сөз. Болып жатқанның өзіне сен қалай не істейсің? Алдын алу шаралары? Үндемей қаламын. Дұрыс айт. Өйткені бір нәрсені қозғаған кезде, мысалы, ол одан сайын өрши бастайды. Оған бір нәрсе қосыла бастайды үстіне. Ал үндемей қалсаң, әр адам өзінің айтатынын айтып, сосын қоя салады. Болды, осылай жабуға болады.
Вот солай. Ринжик паса, бірдеме кем салы. Бірақ сөйлеспейміз, жүреміз артынан, өзімізден-өзіміз. Балалар күрсіп кетеді араға, сол менен ұмытылып қалады. Енді жалпы өмірде қыз балалардың басты қателігі, өзінің болашағын ата-ана өмірге әкелді ғой, сол болашағын алдыға жеткізудің орны бейтаныс адамға, өзін дұрыс танымайтын адамның қолына ұстаса салады. Ол мейлі 5 жыл жүрсін, 6 жыл жүрсін, сіздер әлі тұрмысқа шыққаннан кейін ол адамды толық білем деп айта алмайсыздар негізі. Өйткені сол қателік жетімдер үйінің, балалар үйінің, аналар үйінің көбеюіне себепші болып жатыр. Өйткені біз алдыңғы бағдарламалардың бірінде аналар үйі қажет пе деген тақырыпты қозғадық. Өйткені бұл қоғамдағы өзекті мәселе. Сол сәтте сұхбаттастық қойдық қыздармен. Сол кезде 5 жыл жүрген қыз бен жігіт қыз баланың аяғы ауыр болып қалған сәтте жігіт кетті де қалды. Менің кінәм емес, біз некемізді қиған жоқпыз. Жауапкершілікті өзіне алғысы келмеді. Ал егер, енді мына бозбалар мен бойжеткендер отырғаннан кейін пайдалы кеңес болсын деп айтып жатқанымыз ғой, бұл да бір мамандардың жазғаны, кеңесі. Бір адамға сенім білдіргіңіз келсе, жастар, 4 нәрсесіне қара, 1 нәрсесіне қарама деп айтады екен. Бірінші, оның үйінің ішіне қара. Ол үйде сені қызықтыратын қандай өмір бар? Өйткені болашақта сіз сол үйде тұрасыз. Өз үйіңе барасың. Өйткені ата-ана тәрбиелеген үйде қонақпыз, ия жай ғана. Екінші, достарына қара. Өйткені дос адамның айнасы дейді. Үшінші, рухани нәрді ол қайдан алады? Түнгі клубтан ба, оқудан ба, әлде жұмыстан ба? Оны да білу сіздерге тиісті. Және төртінші, бос уақытын қалай тиімді пайдаланады. Қызығушылығы, иә? Және бесінші, аузындағы сөзіне қарама дейді. Өйткені бәрі де шебер тілді болып келмейді ғой. Дұрыс па? Кейбіреуі жеткізе алмай жатады ойын. Бірақ жаңағы жоғарыдағы айтылған 4 нәрсе орын алатын болса, соның барлығынан өтіп тұратын болса, оның аузындағы сөзінің маңызы жоқ дейді. Жігіттер болады. Керемет сөйлейді, шебер сөйлейді, барлығын арбап алып кетеді. Бірақ жаңағы 4-теуін ол орындамайды. Солай ғой. Бұны бекер айтып жатқан жоқпыз. Апа, 4 баланы бағып, қағып өсірдіңіз, дүниеге әкелдіңіз, қызыңызды қияға, ұлыңызды ұяға ұшырдыңыз ғой, қондырдыңыз ғой. Иә. Келін баланы қалай таңдау керек, күйеу баланы қалай таңдау керек? Келін баланы қалай таңдау керек дегенде, келін баламыз біздің өзі елдің тұрған ауылымыздың қызы. Баламменен екеуінің сөздері бар екенін білем енді. Орысша дружить етіп жүр дейді ғой, жұрттан естіген. Бірақ ол бала жас, мектеп бітірді, 18-ге де толамаған, мен білмеппін. Мектеп бітірді, келесі жылы ойладым мен енді, 17-те бітірді, 18-де. Бұл бала енді не кәмелетке толған шығар деп. Бірақ енді семьясына қарадым. Мен біз әкесімен екеуміз енді ол баланың семьясы, әкесі бұрын мұғалім болған кісі, анасы да жақсы жерден шыққан бала, көп балалы үйден. Сосын жаман бала емес ау деп ойладық, баламызға айттық, енді сен осылай жүре бересің, оқуға бармасаңдар, үйленіңдер деп. Ол жоқ, әлі ертерек дейді. Солай құртада білмеймін не екен, бізде жасыпыз қой кішкене, біз алдынан өтейікші деп, әкесімен екеуміз барып, құдағымызға солай айттық енді. Балаларды үйлендірейікші. Осы балалар 2 жылдай болып қалды, осылардың жүріп жүргеніне деген сияқты сөздер айтып. Енді маған ұлым айтады, мама, сіз таңдадыңыз келінді дейді. Мен айтам, мен таңдаған келін жаман болып тұрған жоқ қой, енді қазір мінекей уже неше жыл болып қалды тұрғандарыңызға. 25-26 жыл болып қалды баламның үйленгеніне. Анасына қарап қызын ал деген сол. Бір жағынан біліп те отырғаның дұрыс болашақ құдаларың да дұрыс болу керек. Ал енді күйеу баланы енді мен таңдадым деп айта алмаймын. Өйткені несіне қарау керек енді күйеу баланы? Балалар өздеріңді ата-анасын қалай сыйлағанын байқау керек әуелі. Мысалы, ол қай жердің баласы қайдан шықты, ата-ана сыйлай ала ма, ертең менің қызымды далаға қалдырып кетпей ме дегендей жаңағы көп ойлардың бәрі басыңнан өтіп жатады ғой. Сол енді кіші қызымыздың жолдасы өзіміздің елдің жігіті екен, бірақ біз таныстырған жоқпыз, білмейміз де. Балалар өздері жолдастар арқылы бір-бірімен танысқан,
Содан ол әкешесіне таныстырғанда қызға айтты, мен әуелі сен ұруын сұра. Ертең жеті атасына жетпей үйленіп алып, масқара ондай болмасын. Ұят болмасын. Ұят болмасын, біздің қазақта сондай не бар деп. Содан ұруын сұрап келіп айтады бүгін. Ол да шақ-шақтың жігіт екен. Енді бұлай қарап отырсақ, жеті ата түгіл одан да ары қарай асып кеткен баяғыда. И сосын бір күні таныстыруға барғанда сұрапты, қай жердің баласын деп, мен қызымнан енді біздің. Ол айтыпты, мен солай-солай деп. Оның мамасы, жігіттің мамасы менің анамнан оқыған. Мен шешім әкемді мұғалім болған, әкешімнен оқыған, шәкірт екен. Ой, сен Райханның қызы екенсің ғой. Олар болды. Сол жерде таныстық аяқталды. Сол жерден олар бір ай өтпей жатып, келіп алдымыздан өтсін. Жаңағы Айдана сияқты, ол да екінші курста, Гүлдана сияқты, Гүлзира мен қызымды, екінші курста оқып жүрген. Ана кісілер келді. Алдымыздан өтіп, енді танысуға келдік деп келді енді. Апайды таныйым, а жолдасы, енді болашақ құдамызды. Бұрын біз жезде дейтін біз елде ол кісіні. Енді бірінші келгенде бірден мен айттым, мен сізді құдағы дейді қайта айтты. Ол торғайлық қой, енді торғайлықтар солай сөйлеп тұрады ғой енді. Енді бәрімізден іші бауырына кіріп кесті ғой. Сосын мен айттым, жоқ, мен сізді жезде деп білем, мына кісі апам менің. Солай ғана айтамыз, мақсат қайғасыз сіз, бұл кісі апай. Солай ғана боламыз бүгін. Олай айтпайсыз, құйрық бауыр жеспей, ешкім құда болмайды деп. Сразу айтпысады мен де бірден. Сон ол кісіде сөйлеп тұрған кісі сондай не ғой. Сосын айтты осы балаларды Құдай қосқан шығар осы екеуін. Сол күйеу баламыз енді міне қазір папа, мама деп бізді де әке-шешесін бірдей көреді екі жақты да. Негізі ата-анасына қарау керек. Ата-анасына да қарау керек баланы. Баланың жаман жерден, жақсы жерден шыққан бала жаман болуға тиіс емес депті. Жақсы. Енді Смат ханым, жалпы ерте тұрмыс құруға не түрткі болады? Негізгі критерийлерін айтыңызшы. Ең бастысы енді 16-18 жаста қыз жетіле бастайды. Сол кезде оның енді былай айтқанда гормональный дейді ғой. Жетілу басталып, ол жан жақтағы өзіне қараған, ұнатқан жігітпен бет араласып, сондай кезеңі болады. Ну, сол кезден басталады, араласады, одан кейін мүмкін күйеуге шығу мүмкін, аяғы ауыр болып қалуы мүмкін. Сол көбіне аяғы ауыр болып күйеуге шығады ғой көбісі. Біріншіден махаббат болуы мүмкін. Махаббат. Немесе ерте жүктілік болып қалуы мүмкін. Және біреуін қосып жіберейін, жігітінің жасы үлкен болуы мүмкін, және одан отбасы талап етуі мүмкін. Қашан үйленесің, қашан үйленесің деп. Негізі жалпы үйлену оңай дейміз, дегенмен түсінетін адамға ондағы ата-ананың еңбегі кететін шығын аз емес. Кейбіріміз түсінеріміз, кейбіріміз бәлкім түсінбеспіз. Дегенмен менің айтқым келіп отырған дүние ол бүгінде үйлену бар, үй болу бар, ажырасу бар. Көбіне оған не себеп деп ойлаймыз, иә? Және көбіне ажырасып жатқандар, ерте тұрмысқа шығатындар деп айтып қалып негізі психолог мамандарда, статистик мамандарда. Соны сұрайықшы. Жалпы осы ажырасқандардың көбісі демей-ақ қояйық. Кім көп ажырасады? Ерте тұрмысқа шыққандар ма, уақытылы тұрмысқа шыққандар ма, әлде кеш шыққандар ма? Тағы да айта кетейін, статистика бойынша ерте де кеш те оған байланысты емес. Ол өзіне байланысты, адамның қарым-қатынасына. Бір-бірінің сезімдері бар ма? Мүмкін біраз жыл тұрып, сезімі де кетіп қалуы мүмкін, сенбеушілік те болуы мүмкін. Сондай жағына байланысты ол. Ол жасына емес. Жалпы әлемдік ғалымдардың да пікіріне сүйенеміз ғой. Әрине, ізденіс барысында қарадық, 70%-ы 100% деп алып қарайтын болсақ, үйленгендердің 70% ерте тұрмысқа шыққандар ажырасқан екен. Және екінші рет үйленген екен. Неге? Себебі 24 жасқа толған кезде ақыл тоқтататын жас деп санайды екен дағы, сол уақытта екінші рет тұрмыс құрады, немесе екінші рет үйленеді, немесе үшінші рет жалпы ақыл тоқтататын уақыт 24 деп қарастырады. Оған дейін балалық қылықпен кейде ата-анасы да ортаға түсіп алып кететін жағдайларда болады деп қарастырған екен. Сондықтан сұрап жатқан ғой, сұрақ бар екен, мархабат. Ой, студент. Сымбат ханымға сұрақ. Ерте құрған жұпталдың ажырасқан себебі неде деп ойлайсыз? Неге ерте тұрмысқа шыққан жұптар ажырасады дейді? Вот жаңа сіз айтқандай, ол ең бастысы бір-біріне деген енді қарым қатынасы. Басында әрине бәрі жақсы болады ғой. Бір-біріне сенеді, сезімде болады. Кейін уақыт өте тұра келе
Арине мне сдержка бастай, да. Суспиушлик, да. Кейде жастар асыған ғой осы. Жанталас болады. Ең бастысы сол түсінспеушілік қой бір-бірімен, және жауапкершілікті кейбіреулері бір-біріне арттырады. Ортақ алмайды оны. Сен, мысалы, жауапты боласын, или, мысалы, ақшаға да тірелет көбісі жастар. Соған байланысты болады. Абай, тұрақ қойғым келмейді. Жұлдыз хан, жалпы сөздеріңізден сіз әлі ғашық болып көрмеген адам сияқтысыз. Жақсы көріп, жақсы көрдіңіз бе? Ғашық болып көрдіңіз бе? Әлде ағаңыз оған жол бермеді ме? Жақсы көруге. Бір шын ғашық болған адамыңыз болды ма? Алғашқы махаббат десем, иә. Иә, шынымен де жоқ. Мен өте қатты бір өлердей бір ғашық болдым деп айта алмаймын. Неге? Жаңа өткен айтып отырмын ғой. Мен жігітті жаңағыда сынаймын, қараймын. Сол сынап жүргенде уақыт өтіп кетеді деп ойламайсыз ба? Жоқ, енді әр нәрсенің енді өз уақытымен ғой. Мысалы, кейбір жігіттер болады, мысалы, енді сөзім жарасып жатады кейбіреулермен, иә, сөзінше ой, армен қарай жаңағы кездесіп, жаңағы жалғастырып жатамыз деген сияқты қарым қатынасымызды сөйтіп жүрген кезде, мысалы, кейбір жігіттер болады, мысалға ішетін, иә, кейбіреулер. Кейбіреулер жаңағы өз басын ұнатпаймын, ішкен ішетін және шегетін адамдарды. Жаңағы айтып отырмын, біреудің жаңа мінездерін көрсетеді, ол бірінші күн, екінші күн көрсетпейді жігіт деген. Тағы бір сұрақ. Жаңа Айдана ханым тек тұрмыс құрған екеумізден ғана сұрады. Енді сізден сұрағым келіп тұр. Сіз жігіттің қандай қасиетін айрықша бағалайсыз? Негізі сұрағымыз келіп еді, бұл сұрақ. Мен бұны жаңа басында ғана айтып кеткен болатын. Жігіттің сөзіне беріктігі, жан жылулығы. Сонда егер ол қасиеттер бір адамның бойынан табылмаса, сіз тұрмысқа шықпайсыз ба? Ол жағын енді уақыт өте көре жатармыз, я болмаса мен өзім... Ол жігіт сөзіне берік, бірақ ол жаңағы бұрынғы үйінде ұлдар болғаннан кейін ол бір қызға деген бір жаңағы сезімін білдіріп, бір жаңағы сыртқы киімін шешіп, жаңағы жол беріп, ондай дегенді білмейді, ол түсінбейді. Ол ер азамат па, ер азамат осындай болу керек деп ойлайды. Қандай? Өзім түсіндіріп үйретіп аламын. Сөйтіп айтсаңызшы енді маған. Сөйтіп аламын. Мен сұрағымды Райхана жиі қойғым келіп отыр. Жаңа айтып өткендей, отбасы болған соң ол саяқ сылдырамай тұрмайды дейді. Сіз енді былай қарап отырсаңыз, қазір енесіз. Мысалы, өзіңіздің келініңіз бен ұлыңыздың арасында ұрыс-керіс болғанда сіз араласасыз ба оған? Мен келінімді жақтаймын әрқашан да. Білмеймін неге екенін, өйткені менің енем мені жақтап шыға келетін де бірден болса. Мен жолдасым үйде болмаса, мен ешқайда бармаймын ғой болса да. Ал мен мысалы баламен роддомда жаттым, басқа жерден де болып көрген жоқпын ғой жеке. Бір жерге қонаққа да жібермейді. Мен де қазір солаймын, ұлым келінімсіз жүргенін ұнатпаймын, келінім ұлымсыз жүргенін ұнатпаймын. Мысалы бетіне айтып отырамын оны, ақыл қылып айтамын. Сондықтан саяқтары сылдырламауға тиіс деп ойлаймын өзімше. Райхан апа, негізі сізде аналар енелер көбейсін дейміз. Дегенмен әр отбасында әртүрлі тәрбие болады. Жаңағы осы тақырыпты қозғау барысында енді әртүрлі адамдардың пікірін тыңдайсың ғой. Сонда бір жас баланың бір өкініп жылағанын есіме түсіп отырды. Үйлендік, бәрі жақсы болды. Осылай уақытша менде жұмыс болмай қалған кезде менің жұбайым емес өзімнің ата енесі келіп ортамызға түсті дейді. Яғни сол ортасына түсу арқылы қызын сол жерде кәдімгідей алып кетті. Ештеңе қараған жоқ, менің атанам жалынып жатыр, оған да қараған жоқ. Ол кісінің айтпаған негізі ата аналар, ата енелер сонда балаларын ойламай ма, олардың бақытына неге кедергі жасайды? Сіз алай ойлайсыз? Меніңше ата ана балаларды арасын қосуға ғана тек қана соған тілектес болу керек балалардың бірге тұрғанына. Саяқ сылдырламай тұрмайды, мысалы қызда үйге келуі мүмкін, ол кезде айту керек. Сен менің үйімнен кеткенсің, сен өз бетіңменен тұрмысқа шықтың. Айналайын, бүгін қондың ба? Ертең үйіңе бар. Үйіңе бар, ата-анаңның бабын тап, күйеуіңнің бабын тап, сен шыдауға тиіссің. Бізге де ұят келмесін. Келінге де байланысты деп ойлаймын. Өйткені қазір не көп, әлеуметтік желі көп, телефон. Ең алдымен қыз бала ата-анасымен сөйлескен кезде ол білу керек, нені айту керек оларға. Мысалы, сенен жаңалық сұрағанда, сен айтып отпайсың ғой, бүгін біз осылай ұрсып қалдық деп отсаң, олар әрине қыз баланы жақтайды. Ал егер сен оны айтпасаң,
онда ештеңе болмайды. Ол қыздың, яғни келіннің өзіне де байланысты. Ақылдылығына байланысты, санасына байланысты. Осы тұста статистикалық мәліметтерге де көз жүгіртейік, әріптестеріміз әзірлеген. Жалпы биыл отбасы құрғандардан гөрі ажырасқандардың саны көп па деп қалдық бұл статистиканы көріп. Жылы Қазақстанда 140840 неке тіркелген. Дегенмен осы бір жыл ішінде 51775 отбасы ажырасып кеткен. Ажырасу саны бойынша Алматы облысы, Қарағанды облысы, Оңтүстік Қазақстан облысы және Шығыс Қазақстан облыстары көш бастап тұр. Бұдан бөлек жеке және мемлекеттік сот орындаушылардың өндірісінде алиментке қатысты 191000 сот актісі тіркелген. 2017 жылғы отбасын құру мен ажырасулар саны өңірлер бойынша төмендегідей. Астана қаласында 11299 отбасы құрылып, оның 3693-і ажырасқан. Ал Алматы қаласында 16645 жанұя қосылып, оның 90-шы ажырасып кеткен. Қарағанды облысында 10737 шаңырақ шаттық тойын тойлатса, 5055-і сәтсіздікке ұшыраған. Ақтөбе облысында 6749 отбасы құрылса, оның 2450-і ажырасып кеткен. Атырау облысында 4891 отбасы шаңырақ көтеріп, оның 1424-і бірге тұра алмады. Ал біздің Қостанай облысында 5627 жас отбасы некесін қиып, оның 3125-і ажырасып кеткен. Яқымат көрімендер, қанша жасырғанмен шындық осындай. Яғни, бізде бұйыл 5000 аста отбасы шаңырақ көтерсе, жас отбасылар оның жартысынан көбі, яғни 3000-нан аса ажырасқан екен. Бұл неден деп ойлайсыздар? Сол ойланбастан үйлену салу бір жағынан. Қызығып бір-біріне, уақытша қызғылық сияқты үйлену деген, артын ойламайды ғой. Артында не бар? Содан да ғой. Мүмкін Жұлдыз ханым секілді ойланып, содан кейін барып тұрмыс құру керек шығар. Жаңа жерде айтып отырмын ғой, өйткені бұның жаңа көбісіне жатса, мүмкін жастар да болуы мүмкін, иә, жаңағы 5000-нің ішінде жастар да болуы мүмкін. Жастық шақпен кәдімгідей кішкене ойланбай шығып кетіп жатқандар. Және де сол биылғы тұрмыс құрғандар 5000-а, және соның 3000-ы ажырасқан биылғы жастар. Сол ажырасқандар, иә. Одан кейін мысалға жаңа айтып отырмын ғой, мысалға біз қатарлы жастар жаңа айырылысып жатқандары, ол мінездердің келіспеушілігінен, түсініспеушілігінен, сыйластық жоқ мына жерде. Сондықтан жаңа айтып отқаным сол ғой, мінез, жаңа ең бірінші мінезді қарап алу керек. Жауапкершілік шамалы деп ойлаймын мен қазір. Жауапкершілік шамалы. Ата анам той жасада, бәлен шығында, артын ойламайды ғой. Бәлі миллионға той жасайды, бір екі айдан кейін айырылып кеткен адамдарды көріп отырмыз талай. Ол немене, ол өзінің ата анасын сыйламағандығы біріншіден, екіншіден жігіттің жағында солай. Туыстарын да сыйламағанды. Бағдарламамыздың аяқталуына бірер минут тұрғана қалды ғой, сондықтан бүгінгі бағдарламада не түйдік жастар әрине шақырып отырған себебіміз де мақсатымыз да сол ғой, бірдеңе түйсін, жақсы жағын алсын, жаман жағын қалдырсын дейміз. Енді үйретеміз деп емес, үлгі алсын деп, жаман жағы болса сабақ алсын деп көрсетеміз, иә. Ойларыңызды білсек, бүгінгі бағдарламада не түйдіңіздер? Негізінен қыз бала тұрмысқа шығар кезінде енді басқа отбасыға барады ғой. Сол отбасыға мен бақытты болам деп емес, сол жаңағы отбасыны бақытты қылам деп бару керек. Енді негізінен қыз балалар енді тұрмысқа шығар кезінде шамалы ақылды болып, барлығын ойластырып, барлығын өз орнымен жасау керек. Мен өз ойымды айтатын болсам, яғни бұл бағдарламадан түсінгенім, яғни өзінің махаббатыңды мысалы кездестіріп, сен мысалы өзің ойлағаннан кейін, дайын болғаннан кейін отбасын құруға жандай ата-аналарын таныстырған дұрыс деп ойлаймын өз басым. Көп көп рахмет. Апа, енді бағдарламамызды қорытындылай келе, шаңырақ шайқалмас үшін не істеу керек? Өзіңіздің кеңесіңізді беріңізші. 50 жыл алтын той деп жатамыз ғой, иә? Бір-біріне төзімді болу керек, сыйласу керек бір-бірін, жан-жағыңа қарау керек. Ертерек тұрмысқа шығуға асықпаңыздар, кішкене ойға салыныңыздар, жан-жақты ойланыңыздар, ертең қалай болады, не болады деген сияқты. Бірақ енді кеш қалудың қажеті жоқ. Кеш қалудың да қажеті жоқ, әрине, бірақ мен де өз басым кеш қалдым деп айта алмаймын, әлі де 25-26 жастағымын ғой. Сымбат ханым. Енді сіздерге айтатындарым, ерте шығасыздар ма, әлде кеш шығасыздар ма, өздеріңізге байланысты ең бастысы жауапкершілікпен қараңыздар. Кез келген нәрсеге жауапкершілікпен. Гүлдана ханым. Уақытам деп тұрса, егер де жігітіңіз кездесіп тұрса уақытында, онда
ертерек шығудың ешқандай әбестік жоқ деп ойлаймын. Жақсы, көп-көп рахмет келіп, қатысып, қатысушылар ой бөліскендеріңіз үшін, апаларымызға пікірлеріңіз бен, өздеріңіздің бастарыңыздан өткен оқиғалар мен бөліскендеріңіз үшін көп рахмет, психолог маманға кеңес бергеніңіз үшін көп рахмет дейміз. Енді осы бағдарламадан бір көрермен болсын, әйтеуір бір қыз баламен бойжеткен болсын, бозбала болсын, өзіне керек налды ойлаймыз. Дегенмен барлығы әркімнің өз қолында. Осы тұста біздің бағдарламамыздың демеушілерін еске сала кетейік. Ақ орамал бағдарламасының демеушілері Тойбастар ұлттық бұйымдар орталығы және жүргізушіге киім ұсынған Вокс әні мен Жемчужина нация әшекей бұйымдар орталығы. Демеушілерімізге бағдарламамыздың атынан шын жүректен алғыс білдіреміз. Отбасын ерте не кеш құру өзіңіздің қолыңызда. Тек өмірдегі үлкен қадамнан шалыс баспасаңыз болғаны дейміз. Өйткені өмір адамға бірақ рет беріледі. Және ата-ананың үмітін ақтау біздің басты мақсатымыз. Олар біздің өмірде жылағанымызды қаламайды. Сол себептен біз де болашақ балаларымызды, болашақ сәбилерді жылатуға тиісті емеспіз. Сондықтан бәріңізге ата-ана бақытын нәсіп етсін дейміз. Келесі кездескенше.